Халықаралық стандарт халықаралық ұйым қабылдаған және белгілі бір саладағы негізгі талаптарды, нормалар мен ережелерді белгілейтін нормативтік техникалық құжат. Стандарттау арқылы мекеменің жұмыс барысы реттеліп, нормативтік құжатта белгіленген белгілі бір талаптарға сәйкестендіріліп, бірізділікке салынады. Шахмановская область является в числе лидеров. Ақмола облысы стандарттау бойынша көшбасшылар қатарында екенін айтқымыз келеді. Қазіргі таңда Ақмола облысы бойынша 80 мекеме ISO сапа көрсеткіші бар халықаралық стандартқа ие болып отыр. Бізге не үшін стандарттау қажет? Себебі бізге көптеген шетелдік инвесторлар келеді. Ал олар үшін халықаралық стандарт талабына сай болу өте маңызды. Демек, халықаралық стандарт жүйесіне өткен ақмолалық кәсіпорындар инвестиция тартуға, шетелдік технологияларды енгізуге мол септігін тигізеді. 2018 жылдың 5 қазанында президент стандарттау туралы заңға қол қойып бекіткен. Содан бері стандарттау жұмысы қарқынды ұйымдастырылып келеді. Бүгінде мекемелерде ISO 9001:2015 халықаралық стандартын енгізу жолға қойылған. Стандарттау жүйесі тек кәсіпорындарға ғана қатысты емес, білім, медицина, мемлекеттік қызмет саласына да енгізілуде. Негізі біздің мақсат бүгінгі былай Қазақстан институты, стандарттау сертификаттау институты үкімет атынан біз стандарттарды, технологиялық регламенттарды таратамыз. Негізі біздің мақсат сол әрбір мекеме осы стандартпен жұмыс істеу. Неге десеңіз, сол стандартпен шығарылған өнімдер біріншіден жоғарыға сапа береді, және ол жоғары сапа негізі қауіпсіздік жағдайды кетіреді. Жыл сайын осылай стандарттарды үкіметтен алыңыздар, істеңіздер, сол істеген өнімдердің шығарылатын бізге үгіттер. Бүгінгі дүниежүзілік стандарттау күніне орай стандарттауды дамытуға қосқан үлесі үшін жеке тұлғалар мен кәсіпорындар алғыс хаттармен марапатталды. Әлемдік нарыққа бет бұрып ел экономикасын дамуын көздеген маңызды кезеңде кәсіпорындар мен мекемелердің халықаралық дәрежедегі сапа менеджменті жүйесіне сәйкес жұмыс істеуі мемлекет болашағы үшін аса маңызды. Ердігүл Дәдібасқызы, Бауыржан Смағұлов, Алмас Садуақасов, Көкше ақпарат.